Жамбыл облысы Талас ауданы Шонас Маханұлы атындағы 2 А сынып оқушысы Ермекбай Таңшолпан. Ыбырай Алтынсариннің өлеңі «Өзен». Таулардан өзен ағар сарқыраған, айнадай сәуле беріп жарқыраған. Жел соқса, ыстық соқса бір қалыпты, аралап таумен тасты арқыраған. Көңілі суын ішің ашылады, денеңде бар дертіңді қашырады. Өксіген оттай жанып жануарлар, өзенге рахат тауып басылады. Қынарда тілсіз тұрған тоғайларда шуылдап желмен бірге басырады. 10 мың мал айдап өтсең лай қалмайды, тасыса су бармаған сай қалмайды. Тасыған өзен судың қуатымен көк шығып шөп бітпеген жай қалмайды. Ел қыстап күн көреді жаныбында, дәм болар алуан-алуан балығында. Тас-таста алтын таста сынамаққа, сонда да аққан өзен қалыбында. Құдіреті Құдайымның көресің бе, не нәжіс тоқтар өзен денесінде. Арыстан дем алуға суға кірсе, балықтар шымшып ойнар терісіне.